Қазақстан Республикасы Құрлық әскерлер әскери институты мен Ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызмет академиясының курсанттары Ақсу ауылында қаруланған топты жою туралы бұйрықты орындауда. Оқу-жаттығу шарасына танктер, тікұшақтар мен зеңбіректер жұмылдырылды. Сонымен қатар 500 курсант осы жерде оқу-жаттығу жұмыстарындағы өздерінің шеберліктерін көрсетті. Жаттығудағы Ақсу ауылы картада жоқ. Нысанаға алынған қарулы топта шартты қарсылас. Жаттығу сценарийі бойынша ауылға қатер төндірген топты құрықтап, қауіптің бейтін қайтаруға әуемен құрлық әскері жұмылдырылды. Ең бірінші болып көкке көтерілген тікұшақтар лаңкестер жасырынған аумақты оқ қорады. Одан кейін бұйрық алған құрлық әскері зеңбірек пен танктың ұңғысынан оқ жаудырды. Қарулы топтың негізгі күші жойылған соң сарбаздар ауылды қоршап, лаңкестерден босатты. 4-3 курс ол ертен бізде 2 айдан кейін уже дайын болған лейтенанттар, жас офицерлер болып шығатын азаматтар, олар осы жұмысты практикалық әскери заставаларда, шекара заставаларда ұйымдастыру қажет. Сол үшін ең қиын осы жаттықтар бүгін мақсаты ең қиын бүгін болған. Басқа курстарда кіші курстарда 1-ші, 2-ші, 3-ші курста жыл сайын осындай учениелер ұйымдастырылады. Бірлескен тактикалық оқу-жаттығу жұмысы жоспар бойынша сәтті аяқталды. Ұрыс алаңына жалпы саны 50 техника шықты. Алайда бір сарбаз жарақат алып, 2 техника ұрыс алаңынан шығып қалды. Тапсырманы мүлтіксіз орындаған курсанттар мен қолбасшылар ерен еңбегі үшін марапатталды. Соның бірі Ұлттық қауіпсіздік комитеті, шекара қызмет академиясының 4-ші курс курсанты Нұрболат Мұқаш. Алматы облысының тумасы әскери сала ең абыройлы іс деп санайды. Жалпы бүгінгі оқу-жаттығу шарасына шекара қызмет академиясынан 120 курсант пен құрлық әскери әскери институтының 350 болашақ сарбазы қатысты. Курсанттардың шекара бұзушыларға қарулы және қарусыз қақтығыстарда бірлесе жұмыс істеп, соларға тойтарыс беруді алға қою ең бірінші мақсаты. Және де әскери жас офицерлердің келешектегі жұмыстағы біліктіліктерін артыру болып табылады. Сонымен қатар Қазақстан қарулы күштерінің техникалық мүмкіндігі де көрсетілді. Шекарашы сарбаздарға арналған құралдар толықтай жаңа жүйемен жабдықталған. Бұл құрылғыларға ауа райының қолайсыздығы мен түнгі уақытта кедергі келтіре алмайды. Аршын Кемелжан, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы.